Номер 33-ші жалпы орта білім беретін мектебі. Бірінші А сынып оқушысы Даниял Руслан. Абай Құнанбаев: «Әсемпаз болма әр неге, әсемпаз болма әр неге, өнерпаз болсаң әр қалам, сен де бір кірпіш дүние, тетің таптап бас қалам. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет сақтау кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз, біте қалса қазаққа, алынған атымыз, барар едің қай жаққа? Пайданы көрсең басып, мақтанды деп қайғалма, мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бара алма, өзіңді барымен көзге ұрып, артылам деме өзгеден, күндестігін қоздырып, қазаққа болмай езбеден, ақын жүріп анықпас, еңбегің кетпес далаға, ұстаздық қылған жалықпас, үйретуде балаға».